Numara 11-ші дәріс. Тақырыбы. Бағдарламалық жабдықтың сипаттамалары және жүрмей қалу себептері. Жоспары. Бағдарламалық жабдықтың сипаттамалары. Бағдарламалық жабдықтың жүрмей қалу себептері. Бағдарламалардың сенімділігін қамтамасыз ету және арттыру тәсілдері. Бағдарламалық жабдықтың сипаттамалары. Берілген функциялардың емде орындалу сенімділігін талдау кезінде компьютерді бағдарламалық және аппараттық құралдардың бірыңғай жиынтығы ретінде қарастырылуы тиіс. Оның сенімділігі де бағдарламалардың сенімділігіне байланысты екенін ескереді. Бағдарламалық жабдықтың сенімділігі бұл белгілі бір пайдалану жағдайларында берілген сипаттамаларды сақтау қасиеті. Бағдарламалық жабдықтың сенімділігі оның мүлтіксіздігімен және қалпына келушілігімен анықталады. Бағдарламалық жабдықтың мүлтіксіздігі оның ақпаратты өңдеу процесінде жұмыс қабілеттілігін сақтау қасиеті. Оны берілген байқау кезеңі бойы сыртқы ортаның белгілі бір жағдайларында тоқтаусыз жұмыс істеу ықтималдығымен анықтауға болады. Бағдарламалық құралдар мүлтіксіздігін сондай-ақ бағдарламаның жұмыс істеуінде істен шығулардың пайда болуы арасындағы орташа уақытпен сипаттауға болады. Бұл жағдайда компьютердің аппараттары толығымен жұмыс күйінде болады деп болжанады. Сенімділік тұрғысынан бағдарламалық жабдық пен аппараттық құралдың негізгі айырмашылығы жұмыс істеу барысында бағдарламалар тозбайды және физикалық қартаюға ұшырамайды, яғни қирауы бойынша істен шықпайды. Бағдарламалық жабдықтың мүлтіксіздігі оның туралығына, дұрыстығына байланысты, демек, ол толығымен оны құру кезеңдерінде жіберілген қателіктердің болуына байланысты. Аппаратураның мүлтіксіздігі негізінен пайдалану кезінде аппаратура параметрлерінің өзгеруіне байланысты кездейсоқ істен шығуымен анықталады. Өңделетін деректердің түрі аппараттық жабдыққа әсер етпейді, бірақ бағдарламалық жабдық тоқтап қалуына әкелуі мүмкін. Осылайша енгізу деректері бағдарламалық жабдық мүлтіксіздігіне айтарлықтай әсер етеді. Бағдарламалық жабдық пен аппараттың бұзылу мүмкіндігі қарқындылығы уақыт бойынша салыстырмалы графикамен ұсынылуы мүмкін. Ол 11-де 1-ші суретте көрсетілген. Мұндағы А аппарат, Б бағдарлама. Енді мына графикадан көріп отырсыңыздар, бағдарламалық жабдық бұзылу қарқындылығы уақыт өткен сайын азаяды. Өйткені оны пайдалану барысында жасырын қателер анықталады және жойылады. Бағдарламалық жабдық қалпына келтіру бағдарламадағы қателер мен оның зардаптары салдарынан бұзылуда жоюға жұмсалған уақыт пен еңбек бойынша анықталады. Бағдарламалық жабдықтың істен шығуы механизмі бір-бірінен айтарлықтай ерекшеленеді. Жабдықтың істен шығуы жабдықтың кез келген элементтерінің бұзылуына байланысты. Бұжының бас тартуы есептер қойылымы бойынша сәйкестікке байланысты. Сәйкессіздік екі себепке байланысты туындалуы мүмкін. Не бағдарламаны әзірлеуші бағдарламаға қойылатын техникалық талаптардың сипаттамасының бұзылуына жол берген. Не сипаттама дәл емес немесе толық емес. Бағдарламаның дұрыстығы оның сипаттамаға сәйкестігі. Бағдарламалық жабдықтың бас тартуы бұл бағдарламаның жұмыс істеу процесінің сипаттамаларының қажетті жағдайдан жол берілмеуге тиіс ауытқуы болып табылады. Сыртқы ортаның белгілі бір шарттары бұл есептеу жүйесінің күйі мен кіріс деректерінің жиынтығы. Берілген бақылау кезеңі әдетте есепті шешу үшін бағдарламаны өткізудің қажетті санына сәйкес келеді. Ақаулықтан кейін қалпына келтіру бағдарлама мәтінін түзетуден, деректерді түзетуден, есептеу үдерісін ұйымдастыруда өзгерістер енгізуден тұруы мүмкін. Соңғы шара, мысалы, компьютер нақты уақыт режимінде жұмыс істеп тұрғанда қажет болады.
Бағдарламаның қалпына келтірілуі, бағдарламадағы қателіктерді жою және оның жұмыс қабілеттілігін қалпына келтіру ұзақтымен салыстырмалы түрде бағалануы мүмкін. Қалпына келтіру бағдарламалар кешенінің құрылымының күрделілігіне, алгоритмдік тілге, құжаттардың сапасына және тағы басқаларға байланысты. Сондай-ақ, бағдарламалық жабдықтың тұрақтылығы туралы да айтуға болады. Ол өз қателіктерінің салдарын шектеу және сыртқы ортаның қолайсыз жағдайларына қарсы тұру қабілеті. Бағдарламалық жабдықтың тұрақтылығы әртүрлі құрылымдық, ақпараттық және бір тапсырманы шешу үшін бағдарламаның қосарлаушы модульдерінің баламалы жолдарының болуына, бағдарламалардың орындалу процесін бақылауға мүмкіндік беретін уақытша артықшылықтық көмегімен жоғарылануы мүмкін. Бағдарламалық жабдықтың жүрмей қалу себептері. Бағдарламаның өзіндегі жасырынған қателер, өңделуге жататын енгізу ақпараттың бұрмалануы, пайдаланушының қате әрекеттері, есептеу процесі жүретін аппаратураның бұзылуы. Кейбір пункттерді егжей-тегжейлі қарастырайық. Бірінші, бағдарламалық жабдықтың күрделі құрылымдарын жасау кезінде бағдарламаның жасырын қателерінің болуы сөзсіз. Олардың көрінуі кіріс деректерінің белгілі бір тіркесімен жүзеге асады. Жасырын қателердің келесі негізгі түрлерін бөлуге болады. Есептеулердің қателіктері. Бастапқы математикалық өрнектерде бағдарламалау кезінде қателіктер енгізілуі мүмкін. Сондай-ақ, айнымалылардың жаңылыс типтері, операция белгілері және тағы басқалар көрсетілуі мүмкін. Логикалық қателер. Бұл жаңылыс көшу шарттарын енгізу, цикл параметрлерін өзгерту және тағы басқа жағдайларда алгоритмнің өзгеруімен байланысты. Енгізу шығару қателіктері. Деректерді қате пішімдеу. Онда кейбір деректер жоғалуы мүмкін. Бақылаушы сөздер мен деректердің орындары жиі ауыстырылады. Деректерге күрделі іс-әрекеттер жасау қателіктері. Әдетте айнымалылардың қате атауларымен байланысты. Үйлесімділік қателіктері. Басқа бағдарламалармен немесе операциялық жүйелермен үйлесімділіктің болмауы. Түйіндесу қателері. Шақырылған ішкі бағдарламаның болмауы. Шақырылған ішкі бағдарламада оларды пайдалану алдында регистрлердің жүктелуінің болмауы. Екінші, ақпаратты бұрмалаумен байланысты қателер ақпараттың бастапқы тасымалдаушысында деректердің зақымдануы кезінде, бастапқы тасымалдаушылардың енгізу кезінде ақау немесе жүрмей қалуы кезінде, байланыс арналарында ақау болған жағдайда, сондай-ақ бастапқы деректерді енгізу кезіндегі пайдаланушы қателіктері кезінде орын алуы мүмкін. Үшінші, бағдарламалық жабдықтың жұмыс істеу процесінде сәтсіздікке әкелетін пайдаланушының дұрыс емес әрекеттері. Ең алдымен хабарламалардың дұрыс түсіндірілмеуімен, компьютер мен диалог процесінде пайдаланушының дұрыс емес әрекеттерімен және тағы басқалармен байланысты. Аппаратураның ақаулығы есептеу процесін іске асыру үшін пайдаланылатын аппаратураның жұмысы кезінде туындайтын ақаулықтар бағдарламалық жабдықтың сенімділігінің сипаттамасына әсер етеді. Аппаратураның жұмысындағы ақаулардың немесе бұзылулардың пайда болуы есептеу процесінің қалыпты жүрісінің бұзылуына және көптеген жағдайларда негізгі және сыртқы жадтағы бағдарламалар деректері мен мәтіндерінің бұрмалануына әкеледі. Бағдарламада қателердің пайда болу белгілері. Бағдарламаны мерзімінен бұрын аяқтау. Бағдарламаның орындалу уақытын көбейту. Жинақталған деректерді жоғалту немесе бұрмалау. Жеке бағдарламаларды шақыру тәртібінің бұзылуы. Бұрмаланған бастапқы ақпаратты өңдеу нәтижесінде деректердің жекелеген элементтерін бұрмалау. Бағдарламалардың сенімділігін қамтамасыз ету және арттыру тәсілдері. Олар мынандай негізгі санаттармен айқындалған. Бағдарламалау технологиясын жетілдіру.
есептеу процесінің әр түрлі бұзылушылықтарына сезімтал емес алгоритмді таңдау, бағдарламаларды резервтеу, дуалды немесе N-нұсқалық бағдарламалау, құрылымдылық артықтықты енгізудің басқа әдістері. Кейіннен түзету мақсатында бағдарламаларды бақылау және тестілеу. Есептеу процесінің бұзылуына сезімтал емес алгоритмдерді таңдау, олардың сезімталдығын зерттеуге негізделген. Сезімталдықтың өлшемі осы бұзылулардан туындаған қателіктер болуы мүмкін. Есептеу нәтижелері мынандай қателіктермен бұрмаланады. Есептеу барысында түрлендірілген бастапқы деректер, дөңгелектеу, әдістемелік, бағдарламадағы істен шығуларға, іркілістерге және қателерге байланысты. Қорыта келе бұл дәрісте бағдарламалық жабдықтың сипаттамалары және бағдарламалық жабдықтың жүрмей қалу себептері туралы айтылды. Сондай-ақ бағдарламалық жабдықтың сенімділігін қамтамасыз ету және арттыру тәсілдері және есептеу нәтижелері қандай қателіктермен бұрмаланатыны туралы баяндалды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.